Сәлем, сіздермен Гүлдана Сыздыкова және мен кезекті тегін видео сабағымен бөлісуге асықпын. Өте мықты ақпарат беремін. Бұл әдіс негізі өте қымбат тұрады, сондықтан жазып алсаңыз өзіңізге жақсы. Сонымен менің клиентіме бір күнде ешқандай жарнамасыз 200 клиент әкелген әдіс стористе ажиотаж арқылы сату. Негізі бұл прогревтің бір әдісі. Бұрын прогрев туралы естімеген болсаңыз уайымдамаңыз, бүгін как раз соны жасауда үйренесіз. Қараңыз, ажиотаж дегеніміз бір өнімге сұранысты кенеттен артып жіберу, оның мағынасын түсіндірмесін бәріміз білеміз, ал оны қалай жасаймыз? Бірден ескертіп айтайын, бұл әдіс қандай да бір сатып жүрген немесе енді сатайын деп жатқан өнімі немесе инфо өнімі барларға арналады. Қазір екі тарапқа да мысал беруге тырысамын, окей? Сонымен сізде өнім бар, Инстаграмда блогыңыз бар делік. Ең бірінші қадам ретінде сіздің өніміңізге байланысты кез келген сұрақты скриндеп аласыз да, сторизге саласыз. Сосын оны былай жалғастырып алып кетесіз. Сәлем достар, почему-то маған алдыңғы курсыма көп запрос түсіп жатыр, бірақ дәл қазір ол курс қазірге наборы ашылмады, записін сатып алам деп сұрап жатқандар көп, бірақ дәл қазір сатылмайды. Мен қазір мысалы басқа проектпен жұмыс істеп жатырмын деп айтсаңыз болады. Немесе товар болса, осы крем туралы сұрақтар келіп жатыр, бірақ өкінішке орай қазір в наличии жоқ, қыздар. Достар, білесіздер ме, басқаларға қарағанда именно почему-то осы кремге сұраныс өте жоғары. Себебі бір рет алып көрген адамдар оның шынымен де әсерлі екенін көріп, тағы да алғылары кетеді. Сонымен қатар құрамында өте таза, 100% табиғи, әрі жаққанда өте жеңіл, бетте білінбейді деп оны сипаттап өтесіз. Ары қарай, еще бағасы да салыстырмалы түрде аса қымбат емес, кейбір клиенттерім тіпті предзаписпен күтеді келуін деп қоссаңыз болады. Ары қарай осы кремге байланысты отзыв бересіз. Курс болса, курсқа байланысты отзыв көрсетесіз. И желательно сол отзывтың скринінде сіздің сол отзывқа жауап жазғаныңыз көрініп тұруы керек. Сізбен жұмыс істеуге қуаныштымын, немесе ханым бір апта бұрын өнімді алдыңыз, әсеріңіз қандай деген сияқты сұрақтар қойыңыз. Сонда адамдар сіздің жауабыңызды көреді де, мына кісі өзі жеке жауап жазады екен ғой деп сізге де сене бастайды. Психологиялық түрде мен де нәтижемен бөлісіп, мен де сторисінде көрсеткенін қалаймын деп ойлайды. Міне, осылайша ажиотажды қолдан туғызасыз. Ары қарай барлық оқырмандарыңыз мынау не курс екен, немесе қандай крем екен соншама бәрі сұрап жатқан деп қызыға іздей бастайды. Осы айтылғанның бәрі шамамен бір күнді алады, яғни прогревтің бірінші күні. Әрі қарай ажиотаж бен прогревтің екінші күнінде сіздің өніміңізді қолданыста көрсету керек. Мысалы, крем болса, әдемі упаковкасын ашып, қақпаға ашылғанын көрсетесіз, сосын бетке жаққанын көрсетесіз. Сосын қосымша, достар, осы крем ғой, кеше менің жаңағы директорымды шулатқан, өткен завоздан өзіме біреуін алып қалып едім, прям менған қатты ұнайды, восторгемін, жеп жеңіл, прям сливки сияқты, тез сіңіп кетеді. Уже бірнешеуін қолдандым, сіздерге де кеңес беремін, сіздер уже түсінген боларсыздар қандай күшті екенін деп қоссаңыз болады. Ал егер курс болса, былай айта аласыз. Достар, представляете, мен бүгін 15 минутта продаж жасадым ғой. Сол кеше айтқан курсым бар ғой, соның бірақ техникасын қолданып, бірден 50 000 теңгеге табыс таптым. Негізі курсымда прям толықтай түсіндіріліп, шайнап берілген техника. Кез келген адам оны қолдана алады и продаж жасай алады деп өз курсыңыздағы ақпаратты қолданатыңызды және ол техника өзіңізге жақсы табыс әкелетінін көрсету керексіз. Арасында міндетті түрде лайфстайл сторис жіберіңіз, бұл өте маңызды, әйтпесе ішті пысырып жібереді. Осыдан кейін стористе жеке нәтижеңізді көрсеткенде, әдетте оқырмандарыңыз қызығушылығы одан сайын арта түседі. Маған срочно керек еді, магазинім бар, сату үшін не істеу керегін үйретіңізші. Немесе безеуім бар, оны қалай кетірем, әжім бар, оны қалай кетірем деген сияқты жауаптар түсе бастайды. Оған дайын болуыңыз керек. Осындай хаттарды тоже скриндеп сторисге саламыз да, жақсы, сұрап жатқандар өте көп, сондықтан мен продажаны 3 күннен кейін ашамын деп шештім. Дайын отырыңыздар, жақсы ма деп, скоро продажа ашылатынын түсіндіру керексіз. Товар болса, все, қыздар, түсіндім, көрдім, именно осы кремге өте көп сұраныс келіп жатыр. Мен жаңа завозға негізі 13 штук қана тапсырыс беріп қойған едім. И то олардың жартысы уже броньда тұр.
тағы қосып, одан көбірек заказ беремін деп шештім. Давайте 5 күннен кейін тапсырысым келеді, сол кезде продажаны ашайын. И кім бірінші көреді менің стористерімді, сол алады. Келістік пе деп қоссаңыз болады. И мысалы, сондықтан точно аламын деген қыздар маған жаңағы жазып қойсаңыздар, мен броньдап қояйын деп продажаны ашып жібересіз, оқырманға 5-6 күн күту керектігін түсіндіресіз. Осыдан кейін нағыз ажиотаж басталады. Өте уәде етілген күні продажаны ашасыз. Соны уақыты келгенде немесе товарыңыз біткенде продажаны жабасыз и болды, үлкен саудаға дайын болыңыз. Өте жеңіл, әрі көп күш пен уақытты алмайтын әдіс. Бір жасап көріңіз, қорықпаңыз, саспаңыз. Біздің қолымыздан келген нәрсе сіздің де қолыңыздан келеді. Бұл кәдімгідей өте оңай әдіс. Достар, ең бірінші видеода есіңізде болса, өзімнің сату өнері курсым туралы бір ауыз сөз айтқан болатынмын. Иә, менің Instagram арқылы сатуға арналған курсым бар. Ішінде SMM-нің базасынан бастап копирайтинг, сторис, прогрев жасау сабақтары қамтылған. Өте ауқымды тақырыптар. Мен тек нақты керекті тұстармен бөлістім, және де практикаға өте көп көңіл бөлінеді. Егер маған да дәл сондай курс керек деп іздесеңіз, әрине, бұл курс сатылымда бар. Курстор.com платформасына кіріп, толық ақпаратпен танысып сатып алсаңыз болады. Ал достым, бүгінгі сабақ қысқа да нұсқа болды. Сізге ұнады деген үміттемін. Бастысы қолданыңыз, нәтижесін көріңіз, сосын менімен міндетті түрде бөлісіңіз. Айтпақшы, менің жеке парақшам Гүлдана Сыздыкова, әр қашан сұрақтарыңызға жауап беруге ашықпын. Ал сау болыңыздар, келесі кездескенше.